Қайырлы таң, бастық бір атқарына жұмысын бастайды студияда Марал Байғаран. Павлодарлық кардиохирургтер науқастың жүрегіне күрделі операция жасап, алғаш рет митральды клапан орнатты. Бұған дейін мұндай операцияны ұлттық орталық дәрігерлер ғана жасайтын. Инновациялық хирургиялық операция ашық тәсілмен емес транскатетерлі құрылғының көмегімен жасалды. Елена Нұрахметова үшін бұл бірінші операция емес. Бұған дейін жүрек клапанын протездеу бойынша ота жасалған. Десе де араға 3 жыл өткенде жағдайына шарлап сырқаты сыр берген. Енді ол күндері артта қалды. 44 жастағы азаматша бірер күнде үйіне оралады. Самое главное, родные ждут. Үйде жақындарым күтіп отыр. 14 жасар ұлымды қатты сағындым. Қазір жағдайым жақсы, еш жерім ауырмайды. Дәрігерлерге алғысым шексіз. Бұл өңір медицинасы үшін жаңашыл инновация. 4 сағатқа созылған операцияны жасауға кардиохирург, анестезиолог, реаниматолог, трансфузиологтар мен перфузиологтар бригадасы қатысты. Астанадағы ұлттық орталық мамандары да жұмылдырылды. Бүгінде кардиохирургия орталығында жүрекке операцияның 20-ден астам түрі жасалады. Мамандар жыл сайын біліктілігін артырып, озық технологияларды меңгеруде. Бұл операция жабық тәсілмен жасалды. Қиындық осында. Яғни мамандар жүректі ашық көрмейді. Ота тек сан тамыр арқылы транскатетердің көмегімен жасалды. Біз кардиограмма, рентген мен ультрадыбыстық зерттеу мәліметтеріне ғана сүйендік. Нәтиже жақсы. Ең бастысы емделушіміздің жағдайы тұрақталды. Сәтті өткен операция салада қол жеткізген жетістіктердің бір парасы ғана. Облыста дені сау ұлттық жобасы аясындағы бір қатар жоба бар. Басты мақсат әр азамат үшін медицинаның қол жетімділігін арттыру. Биыл 20 медициналық нысанды күрделі жөндеуден өткізуді жоспарладық. Бүгінде 11 мекемедегі жұмыстар аяқталды. Денсаулық сақтау нысандардың материалдық базасын жетілдіру мақсатында 400-ден астам заманауи техника сатып алынды. Ауылдық мекемелерге басымдық береміз. Сонымен қатар 2025 жылға қарай шалға елді мекендердің санитарлық көліктері 100% жаңарады. Бүгінде жергілікті медициналық ұйымдарға 160 дәрігер қажет. Ұлттық жоба кадр тапшылығы мәселесін шешуге де септігін тигізбек. Былтыр жергілікті бюджеттен 38 оқу гранты бөлінсе, келесі жылы 2 есе көбейеді. Кешенді шаралар нәтижесінде өңірге 100-ден астам жас маман келді. Ақмарал Есімханова, Дәулет Қошқарбаев және Марат Игіліков, Хабар 24, Павлодар. 2023 жылдың 8 айында бюджетке 8,16 триллион теңге түскен. Бұл бұлтырғы сәйкес кезеңмен салыстырғанда 24,15%-ке артық. Биыл жергілікті бюджеттегі барлық кірістің 46% салықтан. 50% трансферттік түсімдер есебінен болды. Мемлекеттік бюджеттің негізгі доноры Алматы қаласы. 8 айда мегаполистің жергілікті бюджеті 1 триллион теңгеден астам. Алматының ел экономикасындағы рөлі зор. Қазақстанның ішкі жалпы өнімінің құрылымында да ең үлкен үлес осы қаланың еншісінде. Ал өңірлік бюджетке 832 миллиард теңге кіріс әкелген Түркістан облысы екінші орында тұр. Үшінші орында Астана. Елорда қазынасына қаңтар мен тамыз аралығында 805 миллиард теңге түскен. Еліміздің мәдениет және ақпарат министрі Аида Балаева ресейлік әріптесі Ольга Любимовамен кездесіп, Қазақстанға тарихи жәдігерлер мен мәдени құндылықтарды қайтару мәселесін талқылады. Сонымен қатар қазақ фильмге қатысты Ресейдің мемлекеттік кино қорының мұрағаттарын тапсыру тақырыбы да қозғалды. Екі жақты кездесу Санкт-Петербургте өтіп жатқан 9-шы халықаралық мәдени форум аясында өтті. Санкт-Петербурда өтіп жатқан 9-шы халықаралық мәдени форумға 30 елдің мәдениет министрлері мен 56 ресми делегациялар басшылары қатысуда. Жиынның басты тақырыбы мәдени егемендік, мемлекеттік бірегейліктің негізі. Аида Балаева ұлттың мәдени егемендігінің берік негізі, оның тарихи жадысы екенін атап өтті. Қазақстан мемлекет басшысының ел бірлігі оның әр алуандығында қағидатын ұстанады. Біз осы диалог алаңына келген елдердің көбімен тарихымыз ортақ. Біз мұны мақтан тұтамыз. Ғасырлар бойы тығыз байланысты өмір сүру арқылы ұлтымыз мәдениеттің өзіндік ерекшелігін жинақтауға және дамытуға мүмкіндік алды. Министр мәдениет саласының мемлекет аралық диалогты дамытуға, екі жақты қатынастарды нығайтуға елеулі үлес қосатынын тілге тиек етті. Оған Қазақстан мен Ресейдің тату көршілестігі айқын дәлел. Қазақстанның Ресейдегі және Ресейдің Қазақстандағы күндері аясында орыс маусымдары, Абай әлемі бастамалары арқылы екі ел арасында тығыз мәдени байланыс орнаған.
Выступаем за обеспечение равных возможностей. Ресей Федерациясы ынтымақтастықтың жаңа екі форматы туралы бастаманы ұсынып отыр. Біз тәуелсіз ашық Еуразия кинофестивалін, сондай-ақ интервидение музыкалық байқауын ұйымдастыруды ұсындық. Санкт-Петербург қалғаралық мәдени форумы 3 жылдық үзілістен кейін қайта жанданып отыр. Қатысушылар мұндай кездесу мәдениетті дамыту, мәдени бірлікті сақтау мәселелерін талқылауға таптырмас алаң екенін атап өтті. Дана Нұржан, Шахзот Гамиров, Ресейден, Хабар 24. Жахан жаңалықтармен жалғастырсақ. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы Газа секторында түрлі жұқпалы ауру таралуы мүмкін деп дабыл қағып отыр. Себебі елде ауызсу тапшы. Азық түлік азайған. Дәрі-дәрмек жетіспейді. Мамандар аймақта кез келген уақытта індет өршуі мүмкін деп ескертеді. Оның алдын алуға медициналық нысандардың қауқары жетпейді. Өйткені Газа секторындағы ауруханалар мен емханалардың көбі үздіксіз шабуылдардан өз жұмысын тоқтатты. Зимбабве астанасы Хараре-де тырысқақ ауруы өршіп, 50 адам көз жұмған. Осыған орай елде төтенше жағдай жарияланды. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше жұқпалы ауру бойынша 7000-нан астам жағдай тіркелген. Қазір 109 науқас ауруханада жатыр. Аурудың таралуына елдегі ауыз су тапшылығы түрткі болған. Халық ішуге жарамсыз суды пайдалануға мәжбүр. Қызыл крест ұйымы дерттен десе, елдің бүкіл аймағына тіпті өзге елдерге таралуы мүмкін деп ескертті. Мектептердегі жетханаларға қатысты жаңа талап келер жылдан бастап күшіне енеді. Енді ұлттық стандартқа сай білім беру мекемелерінде қыздарға және ұлдарға арналған жеке гигиена кабиналары болуы тиіс. Олар ғимараттың әр қабатында орналасу керек. Тағы қызметкерлердің өздерінің де жеке дәретханасы болуы талап етіледі. Бұл оқушылардың қауіпсіздігін арттыруға мүмкіндік береді дейді жауаптылар. Бұдан бөлек мектептерде ерекше қажеттіліктері бар оқушылар үшін де тиісті инклюзивті талаптар ескеріледі. Әзірге бұл аталған стандартты мектеп башлығы ерікті түрде енгізет. Кейін талаптар барлығына бірдей міндетті болады дейді техникалық реттеу және метрология комитетінің өкілдері. Ауылдық жерлерде далада орналастырылатын дәретханалар туралы жазылған, яғни балалар мектептің ішінен киімсіз шығып кетпеуі қарастырылған толықтай. Яғни мектептің ішінен шыға берістен туалетке қарай, дәретханаға қарай жаңа коридор қарастырылуы тиіс. Балалар жеңіл шықпас үшін, ауырмас үшін жеке коридормен дәретханаға өту қарастырылуы тиіс. Ұлытаулық Марғұлан Жақаевты ауылдастары темірдің тілін тапқан маман деп атайды. Жаңарқа ауданының Ақтасты елді мекенінде тұратын азамат ескі көліктерді жөндеп қана қоймай жетілдіре біледі. Еңбекке ерте араласқан ол өзі құрастырған техниканың көмегімен бүкілі ауылдың тірлігін атқарып отыр. Марғұлан Жақаевтың үйінің ауласын шағын автопарк дерсіз. Қазқатар тізілген техниканың ең жаңасы осыдан 30-40 жыл бұрын шыққан, дегенмен жаңасына бергісіз. Марғұлан олақы заманауи техникаларын қосалқы бөлшектерін салып жетілдіре түскен. Ал жүктеп, шөп артатын құралдарды қолға түскен темірден құрастырып ала береді. Дамымайған жерлері болады ғой. Солар жасап, турбина деген бар мысалы. Сол заттарды салып, тракторға кішкене күш қосып. Доработка давайте она жетілдіру. Рульға гуыр салып атырық, интеркулер дейді, мысалы, тырнауыш нелерді, мысалы, рычагпен көтересіз қой, қазір менде кнопка тұр. Советский тракторлерді комфорт жоқ қой, сол комфортқа қарай кішкене нетіп бар жатырық. Марғұлан қазір май суын тексеріп, техникаларын қысқы маусымға әзірлеп жатыр. Себебі ала жаздай ауылдың жем шөбін әзірлеген азамат алтай қыста өз жетілдірген тракторымен жерлестеріне жәрдем береді. Өте еңбекқор, ісіне адал, сосын бір өзі ерекшелігі бар. Бір нәрсе істегенде мысалға беріліп істейді, мынау біреудікі деп бөліп жармайды. Бүкіл ауылдың техникасын білмегеніміздің бәрін осы жігіт көрсетіп береді, үйретеді, жасап береді. Ол жағына өте белсенді қатысады. Білмеген нәрсеміздің бәрін осы жігіттен деп сұраймыз. Ұсталық өнер Жақаевтар әулетінің қанында бар. Темір терсекке үйір ұлының шеберлігін шыңдап, адал еңбекке баулаған әкесі де кезінде үздік механизаторлардың бірі болған. Марғұланның техникаға құштары бар екен, 7-8 класстар жылдары оқып жүргенде байқалды. Келе-келе осындай дәрежеге жетіп отырмыз міне. Қазір жаңа техникалардың алуының өзі әжептәуір ақша тұрады ғой. Жасаған жаңағы емтіс 80-мізді жаңа техникаға айырбастауға болмайды енді.
Расы керек. Марғұлан кез келген техниканың күші мен өнімділігін артуын сырын жақсы біледі. Мысалы, мына шөп шабатын техниканың зауыттан шыққандағы күндік нормасы 20 гектар. Ал Марғұлан енгізген өзгерістерден соң оның өнімділігі 2 есеге дейін артқан. Ол үшін қосалқы бөлшектерін ауыстырып, қажет болса дөңгелегіне дейін өзгертеді. Марғұлан ойлап тапқан жаңа жылдықтар Ақтасты ауылының иелігіне жарап тұр. Көрші көлем қора қопсының өзінің Марғұлан секілді сала бастаған. Өйткені ол соққан ғимараттың желдеткіші мен есік терезесі толықтай автоматтандырылған. Елдос Кәкенов, Нұрбол Ұстықбаев, Гүлшахира Серікбаева, Хабар 24, Ұлытау облысы. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпарат қосылып болсын.